Менің құпияларым. Есімім Толғанай, трейдингте 3 жылдық тәжірибесі бар экспертпін. Осы уақытқа дейін трейдингте жүрген адамдар ойлайды, стратегия болса, мен ақша тауып кетемін деп. Мәселе тек стратегияда ғана емес. Бұл жерде графикаға да мән беру керек. Сіз қолданатын брокерге де, сделка ашатын брокеріңіз, анализ жасайтын брокеріңіз екі түрлі болуы мүмкін. Каждый элементке детально назар аударсаңыз ғана сіз ақша таба аласыз. Мысалы, мен жасырмаймын, анализді Ice Market, реал счеттағы графиктерін жасаймын. Ал сделканы Capital.com, XNS, XM сияқты брокерлермен жасай беремін. Соның өзінде Ice Market екен деп, мысалы сіз ойлайсыз, Толғанай Ice Market реал счеттен жасайды деп, Ice Markеттен реал счет ашып аласыз. Бірақ сіз күтіп отқан зонадан мен сәл төмен ерте кіріп, сделкаға кіріп алсам, яғни сіздің зонаңызға бармай қалса, сіз ойлайсыз, менің зонам қате болды деп. Жоқ, бұл жерде кейде зона қате болмайды, график қате болуы мүмкін. Ол дегеніміз Ice Market реал счетынан да екі түрлі счет ашыла береді. Бұл жерде серверге байланысты. Мысалы, телефоннан көрсетейін. Қараңыздар, Ice Market счеты көрініп тұр ғой, Ice Market счеты MetaTrader 5 екі сервері. Бұл екі сервер бізге графигі қажет емес. Неге? Өйткені мына жерде баға көтерілген 15 август күні 12 сағаттық таймфрейм бойынша мына бір крес свитчі жасыл түс болып тұр. Демек, бұл график бізге қажет емес. Бұл графикада сіз анализ сызсаңыз, үндістандық СНР бойынша зонаңыз дұрыс шықпай қалуы мүмкін. Біз қолданатын график Ice Market MetaTrader 5 4 сервері. Экранға назар аударсаңыздар, жоғары жақта MetaTrader 5 4 сервер деп тұр. Дәл осы жерде 12 сағаттық таймфрейммен мінеки крес свитчамыз біздің қызыл түс 15 тамыз 2025 жыл. Графикаларыңызды дәл осылай зерттеп алсаңыздар болады. Мен бұл ақпараттардың барлығын осы уақытқа дейін бір емес бірнеше рет тікелей эфир жасап, түнгі сағат 2-3 демей оқырмандарға айтқан болатынмын. Ол жерде ауызша айтқандықтан, мына жерде графикадан сіздерге анық көрініп тұр деп ойлаймын. Яғни сіздің анализ жасайтын графикаңыз дұрыс болу қажет. Одан кейін біліміңізде мықты болу қажет. Мысалы, сіз бұл стратегияны акцияға барып қолдана аласыз. Бірақ акцияда кез келген TradingView бесплатный версиясын, немесе платный версиясын, немесе Webull-ды алып, немесе Ice Market-ды алып, сіз жасай алмайсыз. Ол жерден сіз графиканы зерттеу керексіз. Графиканы қалай зерттейсіз? Қолыңызда міндетті түрде стратегия болу керек. Стратегияны қою арқылы сіз таза графиктің қандай екенін біле аласыз. Трейдингте сделка ашып жабу, немесе көп ақша табу бірден оңай емес, тек білімнен де артық білім керек, яғни білімнің шегі жоқ. Сізге бір ғана стратегия ол білім бе? Графиканы талдау ол бір бөлек білім. Графиканың негізгі бір ғана счеттан ашылған екі түрлі графиканың қате немесе екі түрлі болуын барлығын зерттеу бұл білімге, және плюс өзіңіздің логикаңызға тікелей байланысты. Ескерту, трейдинг саласы жаңадан бастаушыларға, 18 жасқа толмаған, 50 жастан кейінгі және декретте отырған жандарға уақыты жоқ трейдингті қосымша табыс ретінде қарайтын, бүгін оқып ертең ақша табамын дейтін чудаға сенетін жандарға арналмаған. Сау саламатта болыңыздар.